Таразда 4000 тұрғыны бар қоршағын аудан таза ауыз суға жарымай отыр. Жұрт өз күшімен ұңғыма қазып, құдық суын тұтынуға мәжбір. Бірақ ол ішуге жарамсыз. Орталықтандырылған ауыз су желісінің құрылысы қаңтар айында басталуы тиіс еді. Қаржыда бөлінген алайда жұмысы жүрмей тұр. Себебін өңірдегі тілшіміз Мерей Байе танықтап көрді. Қайнар мен Ақжол аудандары осыдан 14 жыл бұрын қалаға қосылған. Бірақ бұл аумақта ауыз су проблемасы әлі күнге шешімін тапқан жоқ. Күте-күте күпті болдық деген тұрғындар ауладан ұңғыма қаздырып, амалдауға көшкен. Өкінішке қарай құдық суы ішуге жарамсыз болып шықты. Қолдан колон қазғанбыз. Суымыз құртпап жатыр. Шетіміз су. Қазымыз да бір 50 метрді су тұрып, соны тарта алмаймыз. Бұл ұят емес пе әкімшілікке? Әкімшілік жыл сайын уәде береді. Кеше тендерген болды, тендер түгіл шаңында көрмедік. Мен ауылда тұрғандай сезілем былай айтқанда. Ауыл жақсы, ауылда газ бар, свет бар, су бар. А бізді қалаға кіргеніміз пайдасы не? Не су жоқ, не басқа жоқ, не интернет жоқ, не жол жоқ. Әкімдік құбыр жүргізу жұмыстарына деп қазынадан 800 миллион теңге бөлген. Кейін осы қаржына игеруі тиіс мердігер де анықталады. Алайда қалайда қаржыны ұтып алуды көздеген компанияның мемлекеттік сатып алу порталына жалған құжат жүктегені белгілі болған. Осылайша жоба басталмай жатып тоқтап, құрылыс жұмыстары басталмаған күйінде қалып отыр. Жеңімпаз болып табылған компанияның ұсынған құжаттары жалған мәлімет ұсынғаны дәлелденді. Сөйтіп сот мемлекет сатып алу конкурсының нәтижесін қайта қарау туралы шешім шығарды. Былтыр біз жобалық сметалық құжаттамаларды толық дайындап республикаға өтінім бердік. Биыл қаражаты келді, биыл Құдай қаласа жобаны іске асырамыз деп отырмыз. Соттың шешімі күшіне енсе 4 тамыз күні біз мемлекет сатып алу конкурсын қайта қараймыз, соттың шешіміне сәйкес. Сөйтіп екінші мердігерді анықтаймыз, жаңа мердігерді анықтаймыз. Қала билігі қос шағын аудан жыл соңына дейін орталықтандырылған ауыз су желісіне қосылады деп сендірді. Жалпы облыс орталығы 95% таза ауыз сумен қамтылған. Ал қаланың дәл іргесінде тұрып, ауыз суға жарымаған 4 елді мекенде құрылыс жұмыстары биыл басталады және жыл соңына қарай мәселе толық шешімін таппақ. Мерей Байет, Елдар Байділдә, Тараз 24 кезі.